қатысушылар, көңіл-күйлеріңіз қалай? Керемет. Құрметті көрермен, байқағандарыңыздай аңдатпада бүгін міндетті түрде Батыр мен Анна ортаға шығатын болады. Қандай шарт қолданамыз осы жұпқа байланысты? Сонымен қатар бізде ортаға шығатын Ақкенже, Дәуіржан есімді алғашқы үміткері жүрегін жаулауға қандай қадамдар жасады? Барлығын эфир барысында білетін боласыздар. Жанель, Ернұрмен қандай жаңалығы бар? Қалың қалай, Жанель? Менде барлығы жақсы. Кездесулер. Кездесулер болып жатыр, иә. Болды. Барлығы жақсы деп енді айталам деп айтамаймын десе. Демек, бірақ бар ма? Проблемалар болып жатыр, иә. Реніштер десем де болады. Ендеше, Жанель, өзің ортаға келіп, сол бірақ неге байланысты екенін айтып берсең, келе ғой ортаға. Оңғар көп-көп рахмет. Жанель, айта ғой, кездесулер болды. Кездесулер болды, иә, бірақ жігіт тарапынан түсініспеушіліктер болып жатыр. Алдындағы стрим бойынша десімге болады. Стримге өтініш кірмесең жақсы болушы еді, деп айтқан еді, жігіт? Жоқ, олай айтқан жоқ, маған айтып кірсең кіре бер, деп айтты. Бірақ намаған анық қой енді. Иә, бірақ мен өзіме ұнайтын нәрседен әлі екеуміз бір-бірімізге ешкім емес, сол себепті мен әлі бас тартуға дайын емеспін. Неге? Жай ғана құлақ асуға, жарайды деп қоюға. Жоқ, Венера ханым, маған өзіме ұнағаннан кейін бос уақытымда сондай нәрсемен айналысқым келгеннен кейін солай отырамын да енді стримда, ода тұрған ештеңе жоқ деп ойлаймын. Жоқ, Венера ханым, негізі бұл нәрселерді, бұл мәселе жалпы бұлай шешілу керек сияқты, себебі Жанель бәріміз шындықты айтайықшы, негізі стримде бір ақша табу мақсатында отырады ғой. Сол нәрсені негізі ақшаны жігіт, если мен берем саған дейтін болатын болса, может тоқтатуға болады. Ал бұл қыздың өзінің сондай табысы, күнделікті тауып жатқан ақшасы болғаннан кейін, ол нәрсеге тыйым салу мен ойымша дұрыс емес деп ойлаймын. Олжас, ал жігіт ақша беру керек пе деген сұрақ? Енді қыздың табыс көзін жауып отыр ғой бір жағынан негізі. Егер де олай запрет қоятын болса, жігіт көтеретін болса, қою керек. А если көтер алмайтын болатын болса, мен ойымша... Жарайды, берді дейікші. Қабылдаймыз ба? Жоқ, қабылдамаймын. Венера ханым, мәселе ақшада емес, ол нәрсе маған ұнағандықтан мен істеп жатырмын оның барлығын. А так мен, сен маған ақша берсем, шықпауға дайынмын деген сөз емес ол. Сіздің басты кейіпкеріңіз кемеңгер ғой, негізі. Барынша белсенділік танытып жүрген, иә, стримда. Ал Ернұрдың көзқарасы қалай екен осы жағдайға? Бірге білейік, сұрайық. Ернұр, келіңіз. Сізбе, Ернұр. Қалыңыз қалай? Аллаға шүкір, бәрі күшті керемет, өздеріңізде қалай, амансыздар. Аман есен, іссапардан оралдыңыз ба? Іссапарға барған жоқтым. Деп едіңіз. Бара алмай қалдыңыз ба? Бара алмай қалдым. Біріншіден үй үшім қарсы болды. Екіншіден Жанель қалды дегеннен қалдым. Жанель қалды дегеннен қалған емес. Атанам осындай суық күнде далада жүргенің болмас, жарамас деп басшылығыммен бәрімен келісіп сөйтіп қалған болатын тұғым. Но мейлінше кету кетті. Жанельдің де үлесі бар ма? Мені қасымда болсаң. Бар. Айтқан болатын, иә. Стрим мәселесі орын алды дейді. Ау? Стрим мәселесі алдындағы наразылығы бар деп. Қызымыз өзгеруге тұрсты ма, көңіліңізден шығуға? Иә, өзгеруге тұрсты. Енді ол салада мен өз басым болмағаннан кешегі уақытта көріп, байқап біліп жатырмын. Артық онда ештен кесі жоқ екен. Күні кеше өзімде бір подарка жіберіп, сөйтіп. Жаңа стримда болады ғой, жаңа айтып жатыр, сондай гөл, анау-мынау нәрсе, сондай нәрселер жіберіп, өзім кеше үйрендім. Одан кейін түсініп жатырмын. Маған ғана жіберген жоқ еще. Шедір екен. Жазираға да жіберіп. Жазираға? Жоқ, кеше екеміз бірге отырған кезде Ера деген жіберді. Ера, рахмет деп жатыр едің ғой. Сол. Жоқ, жіберілді ол. Ера деген никнейм ол сіздікі. Иә, менікі. Ол жерде мынандай мақсат болды. Жанельге 10 гүл жіберсем, Жазираға 10 гүл. Екі қызды ортақ ұстады. Неге? Жазираның туылған күні болды кеше. Туылған күнінен енді былай жақын араласқаннан кейін алдындағы уақыттарда маған реніш, маған өкпе қалмасын деген оймен. Басқа артық ой жоқ ол жерде. Жазиран тарапынан реніш деген сізге емес қой ол. Жанельге неге айттың, неге сол күні алып бардың, егерде одан кейін өкпе ренішіңді айтатын болсаң деген еді. Жазира?
Венера ханым, бірақ... Басқа микрофон алсаң. Нақты проблема ода деп айта алмаймын. Венера ханым, менде ешқандай реніш болған жоқ. Негізі ол жайлы біз Жанель екеумізде сөйлескен болатынбыз. Басында Жанельға ренішім болды, я кішкене потом уже сөйлесіп, бізде барлығы нормально болатын, ешқандай ұрсыс та болған жоқ. А потом кеше маған роза жіберген, мен шыны керек байқамай қалдым. Я мен алдында Жазираға айттым ғой, сен вот ұржындаған сияқты болдың деген сияқты. Қазір Ернұрдан сұрағым келіп отыр, екеуін теңдес ұстағым келеді дейді, сонда екеумізге келіп отырсың ба сен? Қалай сонда, теңдес ұстау деген мына жерде. Жоқ, брат, это хороший ход, біз ондай өткенбіз, сондай опыт бар. Атақ даңқын бірдей түсіруде емес ол. Сенмен тең дегенде емес, сенің орның бөлек мен үшін, дұрыс па? Жоқ, сен екеуін тең дейсің үшін дедің ғой. Мен саған үміткер болып келдім, мен сенімен қол ұстасып жүрмін. Жазирамен емес. Ал Жазираны мен тоже қарындасындай көрем. Жоқ, сіз бұл жерде айтып жатырсыз. Айсыржанның қандай тәжірибесі бар? Өзінің ақсақалының бойын барынша айтуға тырысып отыр. Арам қатынасын ақсақал болғаннан кейін, брат, салам алейкум, қош келдің. Бірақ мен ойымша өте дұрыс емес, брат, екі қызды тең деп санап атқан, екі қызға бір сыйлық берген өте дұрыс емес. Тем более Жанель өмірінде оны өткен кішігірім енді онда опыты бар. И мен ойымша сен нақты бір қызға бір қадамдар жасау керексің. И нельзя ловить двух зайцев одной рукой десем болады. Ну, обожаешься десем болады. Жоқ, кешіріңіз. Жауап беріп жіберсем болады ма? Екі қызды екіге бөлуге болмайды. Қыз бәрі бір. Онда мына жерде 15 қыз отыр, брат, 15 қызға сыйлық берсейші логика бойынша. Мен сөйлеп жатырмын, мен сені тыңдадым ғой, бауырым, мен енді сені тыңда. Мен Жанельге үміткер болып келдім. Қазіргі уақытта үміткермін мен. Ал Жазираға мен үміткер болып келейін деп жатқан жоқпын. Жазираға артық ойым жоқ. Екеуі қыз баласын бірдей көру керек, тең көру керек. Онда бәрін көрмейсің ба, брат? Оң қолы біреуін төмен, біреуін жоғары деген тема болды, брат. Жоқ, кешіріңіз, қалай сонда қыздардың барлығы бірдей деп, қыздардың барлықтарына бірдей көңіл бөлесіз ба? Жанель сізге бәрінен артық болу керек, егер ол сіздің таңдауыңыз болатын болса. Өткенде мына жерде үлкен-үлкен сөздерді айттыңыз ғой. Сен менің айнамсың деген сияқты. Значит, сіз айнаңызды басқалардан жоғары көріңіз. Және де сіз мысалы 101 розаны Жанельге алып берсеңіз, Жазираға максимум біреу алып беру керексіз. Әрине қызға бейіне болады, екі қызға бірдей көңіл бөлген. Сіздің көзіңіз тек қана бірақ... Алып берген жоқ мол, жай ғана бір монетаның күні ғана ғой. Мысал ретінде келтіріп жатырмын сізге. Әрине қызға бейіне болады. Айсыржан, ойын тоқтырсын. Жоқ, маған ерегесіп, менімен тыңда, мен сені тыңдадым. Олай сөйлемей ақ қой, брат, жарай ма? Бауырым, қара, мынандай әңгімеде мына жерде. Мен өз басым жеке ұстанымым қыз баласын ренжітпеу. Брат, ой, родной, кино ойнатпашы, родной, любой ер азамат жизни обидит девушку, брат, мына жерде біреуге ұнау үшін любой мужик не должен обижать девушку деп айтпай ақ қойшы, брат. Просто логически бойынша бәрі қызды бір уровеньде көрсең, онда 15 қызға 15 гүл сыйламайсың ба? Неге екі қызды одинаково ғана көріп жатсың? Сыйлаймын. Тем более Жанель Жазираның құрбысы болып жатыр, брат. Екеуіне одинаково сыйлық бергенде, естественно, сен таныған қызға неприятно болады деді. Білмеймін қандай понятие, восприятие десем болады. Жанель, я келесі күні де былай жынданып, сол күні стримде отырған кезімде жазып жіберді. Болды, осымен барлығы бітсін, таныстықты тоқтатамын, енді Ернұр деген есім сенің өміріңде жоқ болсын деп па. Кәдімгідей сөйтіп жазып жіберді, маған обидно болды. Сәл қиық етсе солай тоқтатамын дегені көңіліме тиді да, сосын мен сұрауға тырыстым, сөйлесуге тырыстым, одан кейін өз жынданып тұрғанын білгеннен кейін хорошо деп мен қоя салдым. Келесі күні айтқан болатын, кездесейік, сөйлесейік, бір бірімізге түсіндірейік, не болды деген сияқты. Сөйтіп кездескен болатынбыз и мен жолда барлығын түсіндірдім. Оған ұнамағаны анасы келіп көрсетіпті да, стримді әкеліп, типа мынау қыз не істеп отыр деген сияқты айтқан ба, солай. Потом ол жерде еще мен майкамен отырған болатын, мен деген сол жайында да айтқан болатын, типа ашық киініп отырсын деген сияқты. Мен айттым, мен өмірімде бірінші рет өйтіп стримға шығып ап майкамен отырған жоқпын. Осы кезге дейін мен қысқа киіп келдім, мен дальше киемін да, потом барып сен мені бірінші рет олай қысқа кигенімді көріп жатқан жоқсың, оны зерттеп келмеген, бәлкім өзінен бар шығар деп барлығын түсіндірдім. Маған ұнамағаны анасының, қазір енді екеуміз бір бірімізге ешкім емеспіз ғой, анасының тарапынан солай типа мынау не істеп отыр деген сияқты сөздерін Ернұрға айтқан екен да. Мен айта кетсем бола ма? Жаңа кіргенде стрим мәселе емес деген сияқты едіңіз. Иә, ол енді басындағы ой болды, Венера ханым. Енді қалай айтсам болады екен, қыз баласы не дегенмен ашық киініп, мен оған ештеңке демеймін. Мен басында айтқан болатынмын, қыз қалай бар мен солай қабылдаймын. Сол кешкі уақытта түнгі 12-12 жарымның уақытысында кемеңгермен стримде отырған екен. Сол уақытта қашан брат? Ой, давно. Қашан? Давно 4 күн бұрын ба, 5 күн бұрын ба? 4 күн.
Сол сәтте сіз бірден Жанерге хабарлама жібердіңіз. Жанерге жаздым, осын-осын, сәл жабым, осын-осын. И менің адресіме де, типа, жаңағы әңгімелер кетіп жатыр екен де, Кемеңгер бауыр, мен оған ренжімеймін де. Қандай мой брат, соны анықтап айтып кетсен. Кемеңгер мына жақта, айтқан екен де, типа, керек болса, типа, Жанерді қаратып алам, тартып алам деген сияқты әңгімелер айтқан екен де. И стримда да соны былай, мен бір болақтың сторисінде айттым ғой, солай айттым ғой деген сияқты әңгімелер болды. Сол ұнамаған сияқты Ернұрға, типа, мен туралы айттыңдар деген сияқты. Сөйтіп ренжітті маған. Енді мен айта кетсем бола ма, брат, сен қазір Жанермен, мысалы, Жазираны бірдей көріп отырсың. Алдында біз, мысалы, сен алдында өзің Жанерге ренжіген болатын да, мысалы, Кемеңгер екеумізді бірдей көріп отырсың деген сияқты. Ал енді сен қазір Жанермен, Жазираны бірге көріп отқан дұрыс емес деп ойлаймын. Және де брат, ренжісің болса, маған жекеге шығып өзің жазып жіберсең болады, оны сен сөйлесіп. Жоқ, ол жерде мен саған бауырым ренжімеймін. Сен де олсың, мен де олмын. Қазір екеумізде менің жұбым деп те айта алмаймын. Мен таныстықта жүргеннен кейін мен саған ешнеке предъявлять ете алмаймын. Венера ханым, тұра қойып кеттің ғой. Бауырым, ол жерде ойын күлкі болын, өзің стримде түсіндіріп өткен болатынсың. Жаңа видеоларың шықты ғой. Енді бір нәрсе айта кетейін, брат, енді мені қызғанбасаң да, жаңағыдай қызғанбасаң да болады, біз қазір екеуміз араласпаймыз, брат. Иә, оған көзім жетті, бауыр. Қош келдің, бауырым. Жалпы менде андай бір қызық сұрақ пайда болып тұр да. Жалпы жаңа кіргеннен бастап не дейді, командировкаға анам жібермей қойды деген сияқты әңгімелер айтып отыр да. Но бірақ күн суыды деген сияқты. Ол маған бір қызық көрінді да. И одан кейін нерде де жаңағы Жанелді қысқа киініпті деп тағы да мамам айтып отыр деп отыр да. Жалпы негізі мамам қаншалықты сенің өміріңе араласады? Мысалы бізде менің анам мысалы күн суық болып тұр, эфирге бармай қой деген сияқты әңгімелерді айтпайды да. И менде бір сұрақ, бүгін күн суық қой, тоже жаңағы мамаң жібермей қойған жоқ па? Сен бауырым қара, енді бұл жерде мынандай әңгіме ғой. Менің анам деп айтқан жоқпын, бұл жерде ата анам қарсы болды. Сен өзіңнің жұмысың мен менің жұмысым салыстырма. Мен Астана қаласында Қызылжар деген жерде поле аралап, қолыма топосъемка түсіруге мен аппаратпен кетемін. Мен дала аралап, көріп отқан шығарсың, бетім аузым жарылып отыр мен. Мен далада жүрген адаммын, мен сен сияқты студияда отырған жоқпын, бауырым. Жоқ, бұл жерде жалпы негізі ананың орны бөлек, ана мен қызды салыстырудың қажеті жоқ, ол ана өте бөлек адам ғой. Бұл жерде анам менің өмірге алып келді, 9 ай құрсағында көтерді, бесікте тербетті, омырауын қатайтып мені емізді. Сол үшін бауырым, анаға әңгіме айтудың қажеті жоқ. Күшті айтып отырсың, бауырым, мен оған толықтай келісемін, но бірақ жалпы жұмыстың ауыр жеңіл нәрсесі болмайды. Бірақ кейін болашақта да екеуің үйлі жайлы болып жататын болатын болсыңдар, ата ананың араласқан қаншалықты орынды, мынау дұрыс емес, мынау дұрыс деген сияқты. Мен үй болғаннан кейін ол қасыма жарым келгеннен кейін анам араласпайды ол нәрсеге. Менің ойымша уақытта мен қазір балалық бар менде, бауырым. Олай емес, менің ойымша, себебі қазірден бастап екеуміз жұпта ешкім емес, біз қазірден бастап, например, араласып жатқаннан кейін болашақта бәрібір араласатын сияқты да. Менің ең үлкен қорқынышым сол Дилбардың да енесі араласқан кезде айтқан болатынмын, ол қазірден бастап араласатын болса, кейін көп отбасылар сол үшін ата ене үшін ажырасып кетіп жатады, ал мен олай болған қаламаймын. Ал неге ата-ана өзінің баласының болашақ жарына байланысты пікірін білдірсе, сіздер қатты жүрегіңізге қабылдап, сын секілді қабылдайсыздар. Неге солай жасайсыздар? Себебі Венера ханым. Неге құлақ асып, шынымен де жабық киіну керек шығар. Болашақ жарымның анасы тыңдағаным дұрыс болар деген ойға неге келмейсіздер? Иә, Венера ханым, мен оның барлығын қабылдаймын. Біз қабылдайсыздар, бірақ біз бір-бірімізге ешкім емеспіз дегенді алдына қойып барып сөздеріңізді жалғастырасыздар. Неге? Венера ханым. Себебі мен ол бұл кім Ернұр келгеннен кейін ғана мен стримде отырып қысқа киіп ашық киген жоқпын. Мен өмірімде бәрібір қысқа ашық киінемін да. Даже инстаграм желісіне болсын, қысқа болсын, көйлектеріме сала беремін, яғни мен кие беремін деген сияқты. Мен оны өмірімде бірінші рет киіп тұрған жоқпын. Бұрын мен бір сұрақ қойып жіберейінші. Ата анаңыздың айтқанынан шықпайтын сияқтысыз, иә? Жаңағы сөзіңізге қарағанда жақтап айтып отырсыз. Үйдің жалғыз баласысыз ба сіз? Үйдің жалғыз, ұлдан жалғыз ұлмын, иә. Мен бұл жерде Венера ханым, мен сұрақ қойып кетейінші Ернұрға. Мысалға сіздің анаңыз айтты ғой, майкамен отыр, Кемеңгермен отырды ма? Сіз сол кезде Жанелді кішкене қорғап қалуға тырыстыңыз ба? Иә. Не деп айттыңыз анаңызға? Мен айттым, мама, енді ол кісі менің өзім таңдауым болғаннан кейін, жеке дара тұлға болғаннан кейін өзі біледі. Бірақ не дегенмен мына жерге тиді да,
мен ол жерде мен анам жапсын, бүйтсін, сүйтсін деген жоқ. Сәл ғана омырауын жапса, балам дұрыс болатын еді. Бірақ та қараңыз, сіз олдың жалғыз... Назик, жалғастырасың ғой, сіз айттыңыз ғой жаңа. Мамам анаңызға түсіндіруге тырыстым деп. Анаңызға түсіндіруге тырыстыңыз, бірақ Жанерге тоқтатады деп жаздыңыз ба? Иә. Анама тырыстым, иә. Одан кейін енді ұйқылай жатып ойланасың ғой. Эфир бітті. Мен қарап, эфирді қарап отырдым дальше. И эфир біткеннен кейін жаздым ғой, көңіл күйін түсірмей қояйын. Қараңызшы, қабылдай, сонда қызда не болады? Ананы да жақтырпайды, сіз де ананы бірінші орынға қоясыз. Слишком Назик, мен сенмен келіспеймін негізі. Ернұр, қош келдің. Жалпы неге ана мен әйеліңді всегда бөлу керек? Неге тең ұстауға болмайды? Және де қазіргі қоғамда қыздардай түсінік бар да, жалпы анаң саған бір ақыл айтса, демек сен ойбай анаң араласты дейді. Бірақ та мысалы ана маған да айтады ақылды. Және де былай айтайыншы, қыз нормально жүрсе, ана араласпайды. Жалпы мысалы, Ернұрдың анасы бостан-бос айтқан жоқ қой, тек қана шынымен де жабық кеңсе екен деген бір ақылмен айтып ол араласу деп ойламаймын жалпы. Қазір қоғамда қыздар сразу андай қылып қабылдап кетеді. Ойбай, мамам мен кейін сыночек, мамаңның айтқанын тыңдайсың, это же нормально. Жоқ, киген киім жаман қыз бола ма? Жоқ, ол енді анасы жаман болсын деп айтпайды ғой, жаман болсын деп айтпайды ғой. Неге сразу жаман жаққа кетіп қаласыңдар сендер? Әр мелочьқа тисе береді, бір киім кигенге тисе береді. Ешінке жаман жасап жүрген жоқ қой сонда. Әр түрлі тисе берсе отбасыда не болады? Мейір, мейір, мен саған айтқым келеді да, қарашы, анасы я өз ойын айтқан, я, омыран жауып отырса деп, бірақ Ернұр сол кезде Жанелге тоқтатайық деп жазған ғой. Онда ол жерде мәселе только ол ашық киініп отырғанда емес болып тұр ғой. Менің ойымша Ернұр толығымен ашылып айтып жатқан жоқ анасымен арасында болған әңгімені. Жоқ, Венера, айта кетейінші, пожалуйста. Мен бұл жерде де ата-ананы бір қас қылып көрсеткен адамдар бір осы жерден көріп тұрмын да. Не үшін сіздер жоқ ондай ол тыңдау керек. Мен де өзім ата-анам мысалы құлақ асам да. Мысалы дұрыс айтып отыр Ернұр, мысалы өзінің ата-анасын тыңдайды, потому что өсірді қақты да. Неге өйтіп айтады ата-анасы? Менің ойымша Жанелді бір болашақ келіні көргендіктен сондай нәрсе айтады да, болашақта бір ұят болып қалмасын. Ол жерде бізде ұят деген нәрсе қақкенде қазір бағынан бері қолып көтер егер де рахмет, үлкен рахмет. Мен Самғат, сен келген кезде сен өзің айтқан боласың, ата анам мысалға мен ата анамды тыңдаймын деп Ернұр олай айтқан жоқ қой. Ернұр айтты, мен өзім қабылдасам болды дейді деп айтты. Содан кейін оған бұл сұрақтар қойылып жатыр. Иә, жоқ, бұл кезде Ернұрдың өзі айтып тұр ғой жаңағыдай, менің ата анам айтты деп. Значит, ол өзін оны қабылдау керек болған нәрсе. Жоқ, негізінен әрбір қыз болашақ ана ғой, бәрібір мысалы өздеріңізді аналардың орнына қойып көріңіздерші да, болашақ балдарыңыз сіздерді тыңдағандарын қалайсыздар ғой бәрібір де. Қаншама жерден қазір айтып отырсыздар да, мысалы баласын тыңдап отыр, мамасын тыңдап отыр деген сияқты. Бұл жерде ата ана болғаннан кейін бәрібір де сіздер өз балдарыңыздың тыңдағанын қалайсыз? Сенің өміріңе қаншалықты анаң араласады? Менің өміріме анам араласпайды, себебі біз анаммен достық қарым қатынастамыз. Сондықтан бір бірімізге сөйлесіп түсіндіре аламыз. Иә, негізі мен де анам ғой, аналар жақсы түсінемін негізі. Ернұр мүмкін араласқан дұрыс шығар, бірақ кей кездері көп аналарда болады, когда жалғыз ұлы болған кезде негізі шектен тыс араласып қояды. Оларда білмеймін, автоматически қызғаныш бола ма, сондай болады. Негізі мен ойлаймын негізі именно жалғыз ұлы бар аналар наоборот кішкене келін жаққа қарай ыңғайласу керек деп ойлаймын. Жалғыз балаға да байланысты. Жалғыз бала, оны келін арбап аулап алып ұлын алып кетіп қалуы мүмкін. Сондықтан кішкене бәрібір сәл тарту керек сияқты. Жауап беріп жіберсем бола ма? Иә, ол мен анам енді түбегейлі мен өміріме бар өміріме мен істеп жатырмын, оған араласпайды. Не дегенмен халық алдына шықтым ғой мен мында. Халық алдына шыққаннан кейін мені де сынайтын адамдар болады, тағы да айтып өтейін. Ол кісіні де сынайтын адамдар болады мен жақтан. Сол үшін сәл келіп айтқан, ол жерде андай әңгіме болған жоқ. Келді де ойлады деп, балам мына жерде кім Жанел стримде отыр екен, сәл омырауын жапса жақсы болатын еді балам. Омырауын жапса болатын еді деді де, ары қарай ештеңке деген жоқ. Менің шешем қазір бір түсіндіріп өтіп кетейін, бес уақыт намаздағы адам. Жақсы нәрсені насихаттайды маған. Ана енді қазіргі мына жерде сіз қойып жатсыз ғой, әйел ананы бірінші орынға қойып, әйелді екінші орынға қойып. Енді мен өмір бақи анамды бірінші орынға қойып өтемін. Неге? Маған ондай ана табылмайды. Ал екіншіден әйел маған табылады.
жігіттер ғана осылай айтады. Сонда кейу балалар қыздардың да ата-анасы сендерге араласын, ұлдарға да айтсын. Сен бұлай осынша ақша тап, осынша жұмыс істе, осынша қызыма подарк бер, сендерге де араласын. Әңгіме дүниемен өлшенбейді ғой ол жерде. Главный риск несібеміз беріп тұр. Мен айта кетейін, онда неге хиджаптағы қызды таңдамайсыз, неге онда Жанельге келдіңіз? Сіз ұнатып келгеннен кейін, я түсініп тұрмын, сіз жалғыз ұлсыз. Ол менің таңдауым, ол менің таңдауым. Анамның таңдауы бес уақыт. Я түсінем, анаңыздың таңдауын түсінемін, жалғыз ұлы екенсіз, оны да түсінемін, бірақ таңдап келгеннен кейін, келін ретінде көрсін, көрмесін, ол араласуға правасы жоқ деп айтайыншы, былай қарап тұрсан. Өйткені қыз өзі біледі ғой, сіз біреудің келіп алып өмірін сен мынандай болып өзгер, сен мынандай болып өзгер дегенмен ештеме ол болмайды, болашақ шықпайды одан. Маған ұнамайтыны всегда мен дейді, менің туысқандарым, менің ата-анам, сен менің айнамсың, мен дейді. Маған ол ұнамайды. Менің де ата-анам бар, мен де туысқандарым бар, және де олар біледі менің қандай екенімді. Және де мен үйтіп қатты чересчур ашық олай кінбеймін. Маған мен деп олай отырған ұнамайды. Кейін болашақта да тек қана өзін ойлайтын болса, сен айнасы болмағанда кім болады? Білем ғой енді айнасы екен, бірақ олай... Сіздер әр басқан қадамдарыңызды ойланып басу керек. Мен ешқандайда қазіргі таңда мен оның ешқандайда айнасы емеспін. Екеміз үйленейін деп жатамыз, немесе үйленеміз, сол кезде мен айнам деп айтса болады, мен түсінетін. Венера ханым, бірақ мен не көріп отырмын, айта кетейінші? Жалғыз ұлдардың аналары қызғаншақ деп айтушы еді, сол бар ма шынымен де? Бірақ Ернұр айтады, анам жалғыз, әрдайым бірінші сатыға қоя, мен үшін анамның ролі әрдайым биікте деп айтсақ та болады. Және Ернұрмен толықта келсеміз. Ал біздің қыз Ернұрдың көңілінен шығуға тырыса ма, анасының айтқанын жасайды ма деген сұрақ, жалпы таныстық жалғаса ма жарнамадан кейін. Ортада Жанель мен Ернұр, қатысушылардың айтуы бойынша, Ернұр, сіз үйдің жалғыз ұлысыз, бұл шақта анаңыз тым сіздердің қатты отбасылық өмірлеріңізге араласпайды ма? Осы күнге дейін қатты қамқорлығын көрсетпейді ме сізге? Тым ерке жігіт емессіз бе деген сұрақ қойып отыр. Жауап берсін. Ерке жігіт болсам бұл жерде отырмайтын едім ғой. Неге? Венера ханым, кешіріңіз, бұл жерде мен айтқым келіп тұрда негізі, білмеймін, біз жалғыз ұлдардан мына жерде уже барлығымызда фобия болып қалған сияқты. Себебі мысалы бұл жерде бізде мысал болған көз алдымызда, арақатынастың басынан соңына дейін, тіпті арақатынас тоқтағаннан кейін де анасы араласып жүрген біз көргенбіз. Мысалы Шахар мен Жансаян ситуациясында, әрбір ситуациясында анасы звондап, баласын қызғанып, келінін жамандап мына жерде отырды да, и ақыр соңында айырылыстырып, мен сөйлеп біткен жоқпын, ақыр соңында айырылыстырып тынды да. Сол сияқты менің ойымша, жалғыз ұлдың анасы әрқашанда баласын қызғанатын артыңда ойлау керек саған. Жауап берсем бола ма? Менің ойымша сіздің ойыңызға бір жетім бала керек сияқты негізі. Неге ана қанша ұлы болса да ол полигон звондайды. Неге? Өйткені анаға әр баланың өмірі маңызды. Мына жерде құлап жарақаттанып қалмасын, есейіп кетсем де мен саған сәбимін деп бала айтады. Мен осы сөзіңізге... Анаға бала ылғи да сәби. Айып етпеңіз қатты айтсам, бірақ білмеймін, сіз өмірде не қалайсыз өзіңіз білмейтін сияқты. Әрине, сіздің ойыңыз ғой. Мен өзімнің точки зрениямды айта салайыншы. Не себепті мен мысалы осылай айтып отырмын? Себебі мысалы басқа ата-аналарда балдары көп болған кезде оларда в принципе салыстыратын адам болады, сондықтан мынандай қатты араласпайды. Мысалы сіз мына жерде сіздің анаңыз сіздің жалғыз ұлсыз да, сондықтан оның араласатын ойандай салыстыратын ешнәрсесі жоқ та, и тек қана бірақ келіні бар, и келіне әрине тисе береді, сен былай істемен олар жасамады деген сияқты. Менің анам ондай емес, менің анам қызындай қабылдайды ондай. Көпке топырақ шашпау керек негізі. Жалпы Ернұр бауырым, сен қолдаймын, молодец. Любой ата ана өзінің баласына сөйтіп ақыл кеңесін айтып отыру керек деп ойлаймын. Себебі бала бір өзі болсын, баласы үшеу болсын, мысалы мен отбасымда үш баламыз, бірақ әрқайсымызға өзінің ақыл ойын айтып отырады. Себебі өйткені біз қанша бір
өлсекте оған атанамызға біз сәби боламыз. Ал екіншіден айтып келіп отырды, жаңа нәзік кім Жанель айтып отырды, типа бізде онда ертең үйленгеннен кейін біздің де атанамыз сендерге араласын дейді. Сендер білесіңдер ма не үшін дүниеге келгендеріңді қыз болып сыйлығы сендер өз үйлеріңе қонақсыңдар. Сендерге бірінші орында тек күйеуің болу керек болды. Мен айта кетсем негізінде Ернұрды қолдағым келіп отыр. Не үшін? Өйткені мен де үйдің жалғыз қызымын да, сіз де жалғыз баласы екенсіз. Негізінде барлығы қазір жаман тараптан түсініп жатыр ғой. Мен егер де түсінемін, үйдің жалғыз баласы болып араласса анасы, онда түсінемін. Өйткені мен де өзімде армандайтынмын, бір үйдің жалғыз баласына тұрмысқа шыққым келетін негізі. Өйткені керісінше жақсы емес пе барлық жаңағы мұра, байлық саған қалады. Жалғыз келіні боласың бір үйдің, сені алақанды аялайды. Мен керісінше қуанамын. Тоқтай тұрыңыздар. Армандайтынмын. Yeah. Барлық мүлікке соңында сіздің енді болашақ жарыңыз. Ханым, я керісінше күшті емес пе? Бір үйдің жалғыз баласына тиесің, и сен алақанды аялап ұстайды. Өйткені сен ол үйдің қызы болып кетесің. Бірақ жалғыз баласын. Бірақ аялап ұстау ма? Бірінші сатыда жоқ әлде мұра мен қаражат жағы ма? Дилбар? Екеуі де. Бірақ та Дилбар қазіргі таңда Айбек жалғыз үйдің баласы ғой. Жалғыз бала емес ол, екі бала ол. Сенің артынан қалмай жүр. Мысалы, Айбектерде екі бала. Айбек үйдің үлкені, оның інісі бар. Өйткені байлықтың барлығы інісіне қалады, Айбекке емес. Ал сенің қалауың болатын болса, Дилбар? Мен жалғыз үйдің баласына тұрмысқа шыққым келетін, иә? Өйткені барлық байлық маған қалады. Бізге қалады. Бірақ кім айтса саған барлық байлықты саған қолыңа беріп қоя салады деймін. Мысалы, Дилбар қызық өз ойын ашық айтқаннан кейін ұялып отырған сияқтысың. Мында мәселе айтқым кеп тұр, сіз ананың баласы дегенде емес, просто сізге ертен оқыған-тоқыған хиджабтағы қыз келсе де, мисс Вселена келсе де, сіздің анаңыз сізге тен ешкімді көрмейді, тек қана сіз алтын ғана боласыз. Сол себептен кішкене көп қоғамда бар жалғыз балалардың аналары өте қатал келеді келіндерге. Жоқ, олай емес. Мысалы, кенже бала болсын да, мысалы, отбасында да бірнеше бала болатын болса, соңғы балаға бәрібір де қалады. Сол кезде қыздар бәрібір ойлану керек те, мысалы, сұрайсыздар ғой жігітпен танысқан кезде, отбасында нешеусіңдер дегенде, сол кезде айтсам, мысалы, жалғыз баламын немесе отбасында кенже баламын десе, автоматически қыз уже дайын болу керек, сол отбасымен бірге тұрамын, ата-анамен тұрамын деген сияқты. Ойына бірден келу керек, уже автоматически. Тұрмысқа шыққанша мен өзім қалағандай киім киіп, өзім қалағандай өмір сүріп, өзім қалаған нәрсені істегім келеді да. Мен болашақта тұрмысқа шыққаннан кейін де мен үйде отырып қалмаймын, мен ары қарай жұмыс істеймін, дамимын деген сияқты. Ой, молодец, бірақ Өнерлі ханым, реалист болсақ, реальными глазами если смотреть, если сен қызбен таныспай еще жұптыққа үйленуге жетпей уже ата-анаң арысады. Жаман емес, жақсы да емес та, брат. Мен қазір ойлап, маған ашуланып төбелесіп кетпе, мен просто айтып кетелік та. Если изначально уже вмешиваются родители, они будут и дальше лезть десем. Қазір сізден Жанелдің типа ұят деген нәрсеге әкелді ғой, қысқа кинеді. Бірақ мен ойымша қай уақыттан бері қыздың тәрбиесі, намысы, абырой сол қысқамен киіммен өлшенетін болды. Бірінші сұрағым, екінші сұрағым. Пример здесь был Дилбар деген есімі қыз болған. Оралмада жүрген, намысы, абыройы идеальная, да? Бірақ не болды в итоге? Ата-анасы қарсы шықты, до чего ее довели? Уят, уят, өмір деген. Үшіншінде наразығым, Венера ханым. Почему люди свое узкое мышление, узкое мировоззрение пихают другим людям? Бізде қоғамда жұп не айтады, аналар не айтады, уят болады, балам деген өмір мен қолдамайым. Біріншісін, екіншіден, соншама біз уятпен өмір сүретін болсақ, қыздардың ұзын көйлегін кигізетін болсақ, Венера ханым, неге біз? Допустим, шетелге қыз шығады, будет купаться. Неге купальник тогда у нас в Казахстане не запрещат? Купальникта, жарайды, енді шетел демей қойын, Капчигайда қыз шомылуға барады. Сол кезде не киеді? Купальник киеді. Тогда, қызым, купальник киме, ата-аналарым ұят болады дейсіңдер ма или қалай? Нет, здесь нелогические цепочки, Венера ханым, и нет конца, потому что біздің еліміз ұятпен өмір сүреді. Уят алып ұстайық, достар. Алға қазақтар. Жоқ, Венера ханым, жалпы Айсажанға наразымын да, Айсажан, что ты сейчас? Не насихат. Сендер 2000 жылғы балаларсыңдар, 2000 жылғы адамдарсыңдар. Бұл кісілердің заманы басқа, әкешелерінің көзқарасы басқа, араласатын ортасы басқа. Бұл жігіт жалғыз ол, менің сөзімді перебивать етпеші, ойымды соңына дейін жеткізіп алайын, Айсыжан. Рахмет. Бұл бала жалғыз болғандан кейін жауапкершілік басқа балаларға қарағанда екі есе болып келеді. Сондықтан қызға деген талап
екесе болады. Өйткені жалғыз ғана келіні ертең мына төңірегіндегі туысқандарына араласатын ортасына менің бетке ұстар келінім деп мақтанышпен айталатындай дәрежеде отырам деген ойы бар анасының. Сол үшін шығыла. Ұят деген нәрсені алып тастайтын болсақ, бұл кісілерге буллинг болады өздерінің қатарындағы адамдардан. Ол кісілерге бізді неге кішкентай осындай қыздарды ойламаймыз? Неге бізде буллинг қыздарға, жап-жас қыздарға? Почему она не может тебя? Неге свободная, как птица, не может жить? Соған наразымын. Айсажан, ол сенің заманың, қазіргі заман, 2000 жылғы. Сосын адаптация деген сөз болады. Соңына дейін тыңдашы енді. Знаешь, почему страна развивается? Потому что адаптируются люди. Жанаға, современностьқа тартылады. Сосын, бізде Қазақстан почему на месте стоит? Братур, шешіну емес. Это четко доносить свою позицию. Өзінде ұстану болу керек. И свободно жить деген, свободно жить деген. Білесің ба? Бізде жұрт не дейді өмір сүру емес. Өзім қалай, не істейм, соны білегім. Оны көшіп кеткен ба? Стоит на месте, потому что люди застряли. Бронгу заман, 90-ші правила, уят болады, жұрт не дейді, деге тұрып қалды біз, Венера ханым. Брат, выбираются, те, кто выбираются, олар жетістікке жетеді. Жоқ, сенатты, уятсыздықты мына жерде насихаттап жатсын. Баланс болу керек, құндылықтарымызды ұмыту керек, бірақ сен құндылық деген сөздің өзің түсінбейсің мына жерде. Бұл жерде құндылық деген болады, атана деген болады, абыройды сақтау деген болады, жа айнасы деген. Сен ол сөздердің даже қадірін түсінбейсің. В чем разница того, что девушка сидит в Инстаграме, Венера ханым, грубо говоря, в купальнике? И в чем разница, если сидит Қазақша, девушка в майке? Қыз майкада Инстаграмда сурет сал, допустим. Қысқа, я? И қыз сторис салды, капчигайдай. Болашақ күйемен, отбасымен купальникта. Разница в чем? Нету разницы. Айсажан, сөз берші, мен соңына дейін. Қазір шығылаға берекші мүмкіндік сөзін аяқтауға. Мысалы, современный көз қараспен келін түсті үйге. Үйде, егер де қыз ата енесінің алдында майкамен, қысқа шортымен жүрсе, сол дұрыс деп отырсың ба сонда сен? Жоқ, шығыла қараш, ата енесінің алдымен. Осы эфир немесе өмірдегі дүниені шатастырмаңдар. Мысалы 40-50-ге келген кісілер кішкентай 19 жастағы қыздың киімімен айналысып жүр. Ол не деген масқара? Әркім өзі білу керек қой. Әркім өзінің жасына сай, қазір әркім өзінің жасына сай тірлік істеу керек. Мен үшін ұят, мысалы мен 50-ге келсем, кішкентай 18-дегі қыздың неге келген, не қойғанын қарап жүрген. Менің жеңгем немесе келінім ата енесінің алдында қысқа жүрсе, мен өзім ақ қойшы. Менің позициям, мен насихат айтқан жоқпын голы жүріндер деп. Бірақ жеке парақшасы, жеке өмірі, ол оның үйінде суретте былай майкамен түсірген жоқ. Своей личной жизни, личной границы деген жоқ. Өткені бізде келіндер, қыздар кімдер? Раптар. Ата-анасы не дейді, сонымен өмір сүреді. Мен әрді айсажанға айтсам болады ма? Қолдамаймын. Мен айсажанға айтсам болады ма? Жандәулет. Рахмет үлкен баршаңызға. Айсажан, бәлкім сендерді ұйғыр жалпы ұлтында ар, ұят, намыс деген жоқ шығар. Бірақ біздің қазақта... Стоп. Оны ұлтқа бөлуге болмайды. Венера ханым, кешіңіздер, Жандәулет аға, сіз жүріңіз ма жаққа? Менің ойымша, сіз қазір сугубо не довести эту ситуацию до проблем. Мына жақ камераға қарап, бүкіл ұйғыр халықтың алдында кешірім сұрау керек. Срочно, прямо сейчас, давай, делай. Ұйғыр халықтан кешірім сұраймын, бірақ бұл жер... Мен ұйғыр халықтан кешірім сұраймын. Бірақ бұл жерде келіп алып, бізде қазақтың елінде, мысалға, қазақтың қыздарына келіп, сендер деген ар, тек қана ұятпен тұрып қағасындар деген ұғым ол дұрыс емес. Біздің қазақ, біздің ата-бабаларымыз осы уақытқа дейін қыздың намысын, арын сақтайды. Мен просто осы үшін сәл күйініп қалдым. Тыныш, қатысушылар. Негізі ұлтқа кезген дұрыс емес. Жанел, қатысушылар, сіздер ауыр айттым деп ойламайсыздар ма, Жандәулет? Бұл тақырып, жалпылама тақырыптар ұлт пен дінге бөлінбеу керек. Бәріміз бір адамбыз. Күнделікті өмірін сүріп жүрген. Жандәулет. Жауап берсем бола ма? Жоқ, мынандай нәрседе біз бұл мен сенем, барынша ашуланған шығарсың. Бірақ бұндай сөздерге жол жоқ. Жоқ, түсіндіріп өтсем болады ма? Барлық ұлтта отбасылар бар. Барлық отбасыларда келіндер бар. Бергілі бір шектеулер бар, салт-дәстүрлер бар. Түсіндірсем болады ма? Түсіндіріп берейінші өтініш. Жандәулет, түсіндірудің қажеті жоқ. Кешіріміңді сұрадың ғой. Кешірім сұрадым. Әрине, өте дұрыс шешім. Пікірімді айтсам болады ма? Бірақ бұл жерде Жандәулет пен сізге айтатындай, өтінішпен пікірімді айтып өтейін. Пікірімді айтып өтейін. Бұл жерде ортада қазақтың қызы отырғаннан кейін, иә, бізде жақта бауырымыз айтып отыр, бапты жаңа жауап ұстады. Бауырымыз айтып отыр, иә, анам қарсы болып отыр деген секілді. Иә, бізде
қазақта қызды қырық үйден тыю деген бар. Және де бұның ата-анасы не үшін айтып жатыр? Үйткені ертең Жанель ол үйге келін болып келуі әбден мүмкін ғой. Дұрыс, сол үшін анасы бір ақылын айтты, ей, бізде ертең ұят болады, менің де ағайын жұртым бар деген секілді. Сол үшін мына жерде тұрып алып, ене мен келін ешқасын салыстырмаңыздар. Сені дүниеге алып келген адам мен сенің ұрпағыңды дүниеге алып келетін адамды ешкімнің салыстыруға да құқы жоқ. Бұл біріншіден. Жандаулет, саған Жандаулетке айта салсам, қатысушылардың айтуы бойынша Айсажанның қай кезге дейін біз біреудің ой пікірімен жүреміз? Қашан мен өз қалауымды жасай аламын дегенде наразылығын білдіріп отыр ғой. Неге енелер өз келіндерін тәрбиелеуге қалай айтсам болады, сөздері наразылықтарын балдар, не, ұлдары арқылы айтып жібереді деп. Енді қалай айтпасқа? Не істейміз сол кезде? Етегіңді ұзарту деген жаман ой пікір ма, Айсажан? Етегіңді ұзарт. Жақсы оймен болашақ өміріңе қара. Келіндік отбасылық өмірге қадам басуға дайындал. Үлгілі келін болуға тырыс деген жаман ой пікір ма, Айсажан? Барлығы жарнамадан кейін таныстық жалғаса ма? Мафтун әлемдегі ең нәзік қыз, ал мен... Тақырып қатты өрбіп кеткен секілді, ортада Жанель мен Ернұр. Ернұр, қатысушылардың ой пікірмен келісесіз бе? Кейбіреу мен, е. Мысалы? Мысалы, Жандаулет ағам сөзіне қосылам. Күмсайап келемін. Өз ойыңызды айта ғойыз. Венера ханым, мен айта кетсем бола ма? Өз ойымды айтсам. Бауырым, кішкене. Сен көп сөйлеп кеттің. Мен өз басым негізі... Мен Айсажанмен толықтай. Мен бауырым, сен ренжіме, мен өз пікірімді айтып кетейін сен жайлы. Бірақ қыз баламен санасы бүйтіп отырғаның жігітке жараспас, бауырым. Бізде сондай ұстаным бар да, мейлінше өзіңді сабырға шақырып кішкене сәл еркектеу мінезіңді көрсет, сәл сабырмен отырғаның өте дұрыс болады. Енді купальник жағына келетін болсақ, бауырым, қазір Қазақстанда көп нәрселер қарастырылған. Суға түсу үшін, не істеу үшін. Ал енді купальник киіп, суретке түсіп бүкіл әлемге жариялайым десем, маған ондай әйел керек емес. Неге? Ол кісі мен үшін әдемі болу керек, тек менің таңдауым мен только болды. Ернұр, бірақ та Айсажанның жаны бар ғой айтқан сөздеріне. Өткені себебі біздікілер көбінесе акцентті басқа жаққа қояды. Ашық киімге ғана. Бірақ та оқыған, тоқыған қыздарды қарастырмайды. Бағана жаналықта бір жағдай болған еді. Ағылшын қыздары, мұғалімдері өте күшті білімді береді сабақтан. Бірақ та түнгі клубта болған үшін оларды жұмыстан шығарып тастады. Осындай кейбір қисындарды мүмкін алып тастауға керек шығар деп ойлаймын. Егер де Жанель өте ақылды қыз болса, келіндік міндетті жақсы орындаса, тамағын ол жерде Жанельге қарай емес, Жанель ақылды болғаннан кейін келіп отырмын ол біріншіден, ал екіншіден ол ондайға бармайды, клубқа бармайды. Үшіншіден енді... Брат, өзі күліп атыр ғой сен сөздеріне, брат. Жанель күліп атыр сөздеріне. Қазір бармайым ғой, бір айын болды. Брат, сөйлесе болған, брат. Енді қараңыз, күліп жатқанда енді өзі білсін енді маған айтылғаннан мен мынандай. Мен бұл қызды сынап көрдім, мен кеттім клубқа деп алдында жазып көрдім. Мен мейлінше дін жағынан түсіндірдім. Одан кейін мені қуантқан жағдай, субханалла, не істейін деп жатсыз, шайтан аралаған жерге, не үшін барайын деп жатсыз деді. Сондай сөз болды. Мен содан кейін, ол жерде Алла қосылғаннан кейін, мен ол нәрсеге сендім. Енді өзі білер, күлемі дайын. Жаңа, мысал келтіріп кетіп жатырсыз ғой, купальник киген қызбен, қыз деген сияқты мысал келтіріп жатырсыз ғой. Негізі мен ойлаймын, купальник киген қызбен өзінің таңдауы жоқ жігіттің арасы жер мен көктей деп. Купальник киетін қызда хотя бы таңдау бар, ал сізде таңдау жоқ, ата-анаңыз сіз үшін шешеді. Бұл жерде таңдау жоқ, сіз ер жігіт болып таңдау жасай. Әуретін ашып қылады, кімді ғашық? Сіз ер жігіт болып таңдау жасай алмайсыз. Сол сұраққа жауап беріңізші өзіңіз. Әуретін ашып қылады, кімді ғашық дейді. Әуретін ашу арқылы ол біреуді ғашық қылу үшін емес, адам өзі үшін ғана киеді, ол киімді. Өзіне сол приятны болғаннан кейін ғана киеді. Бірақ бағана Венера ханым, Жандаулет ағамыз кішкене пікірталасқа кіріп қалды ғой. Менің ойымша, может быть, выглядел со стороны так, как будто мен кемсітіватқандай. Бірақ олай емес, құрметті халқым, құрметті. Мен де Қазақстанда өскеннен кейін, мен де қазақтың баласы деп саналам. Мен жай ғана айтаптың, айғайлап тұрып айтқатын сөзім, Венера ханым, неге бізде қыздар кемсітіп қойған?
неге қыздарға мүштені навязывать етеді, неге қыздардың таңдауы болмайды, неге қыздар өзін дамыты басқа шетелге өзін жалмайды өткені ата-аналарға дегенде ұят, ұят деген соны ғана айтқым келді. Олай қатты айтқан ойымда жоқ болған, кешірім сұраймын. Айса жаға түсіндіру өзен. Айса жаға, егер сен бәлкім білмейтін шығарсың, қазір өзің түсінбей жатқан шығарсың көп нәрсе, бірақ бізде тәрбие деген нәрсе бар. Біріншіден, екіншіден, бізде ар ұят намыс деген нәрсе бар. Біз қазақты әрқашанда төрде ұстаймыз. Неге? Өйткені біздің қыздарымыз біздің үйде қонақ. Өйткені ол ертең біз басқа бір жерге ұзатқаннан кейін біз барынша мәпелеп, аялап, соны қорғаштап өсіреміз. Неге? Өйткені ертең біз сол қыз үшін жауап беретін боламыз. Егер сен түсінбей жатсаң, бәлкім сұрастырсаң болады. Бір минут. Нәжет айтып жатыр ғой енді. Мамасының баласы деп. Нәжерді кім айталады? Мен мамамның баласы емеспін деп, және мен ата-анамның тілін алмайды. Кім айталады? Ешкім айта алмайды. Бәріміз ата-анамыздың баласымыз, және де бәріміз ата-анамыздың айтқанын тыңдаймыз. Бәріміз білеміз, бәріміз ата-ананың баласымыз. Бірақ ата-ананың өзінің таңдауы болмау деген басқа дүние. Сосын білмеймін, неғып Айсажан деп тесе бересіңдер, сразу шұғыла микрофон алып. Мына жақта сен бізде деп. Оның өзінің таңдауы бар, оның өзінің мнениесі бар. Жақсы. Оны араласасыңдар. Жақсы, менің көзқарасымды айтайын, жаңа Айсажан айтып отыр ғой. Айсажан деп айтпаңдар. Айтайық та құрсын. Айсажан жаңа айтып отыр ғой, қазақтың қыздарын сендер рабыня ретінде, құл ретінде көрсетіп атсыңдар деп. Неге ол іс үйге келесіңдер? Сонда үйде рабыня деген қалай мен түсінбедім? Сонда үй ішіндегі балаларың, ата енең, күйеуің аш отыру керек па? Сонда сендер жату керексіңдер ма? Үйде кім тамақ ұстайды сендердің қолдарыңнан? Мен мысалы анамның тамағын жақсы көрбесіме аламын, сағынам тамағын. Оны мен деген махаббат ретінде, мейірімділік ретінде қабылдаймын. Бізде бір ауырық болсақ, ұрсысып қалсақ, жүр тамақ ішеміз деп достасуға шақыратын. Мысалы, сондай воспоминание, келешекте қандай келін боласыңдар мен түсінбеймін, егер де үйдегі элементарно келіннің тамағын істей алмасаңдар. Тамақ істеу деп, бұл жерде біреу айтып жатыр ма, біз тамақ істемейміз, үй жинамаймыз деген сияқты. Енді құл ретінде дейді, құл ретінде дейді. Сіздер айтып жатсыздар ғой, неге тамақ істемесеңдер, сонда сендер үйде жатасыңдар ма деп. Кім айтты тамақ істемейміз деп? Бұл жерде вы притесняете женский род, понимаете? Қысқа киген қыздар арсыз деп айтып жатырсыздар. Кім айтты сіздерге, қысқа кигеннің бәрі имансыз емес, ұзын кигеннің бәрі иманды емес? Бұл жерде қаншама мысалға біз куәгер болдық қой, сондықтан өздеріңіздің сугубо личный мнениеларыңызды басқаларға навязывать етпеңіздерші. Әркімнің өз ойы бар. Мен сондай ақ сендер де олай барлық адам бостандық қалайды, қысқа кигісі келеді. Ондай деп айтпаңдар, барлық қыз емес, әлі де бар бізде тәрбиелі қыздар, ата-ананың айтқанын қылатын қыздар. Осындай еркек қашаннан бері тәрбие киімге байланысты болған? Мен туралы айтып жатқан жоқ. Сен мынандай юбка киесің ғой, мынандай. Не болсаң, тәрбие қайда қалды? Эй, қазақты қыз емессің ба? Сен тыңдайсың ба? Тәрбие қайда қалды? Не болды? Не истеричи тұрсың? Ұят қайда? Твои слова идут против твоих действий, если ты нацима. Сен былай айтасың, бірақ былай істейсің, понимаешь? Көбісі сондай. Қысқа киінген туралы сен тәрбиесіздікке, ұятсыздыққа шақырасың. Енді солай айтып отыр ғой, что киім кимеген қысқа киген ұятсыздар деп. Бопты, оны неге жанияда қанса таңдамадың сен? Сен неге Күмісай тастап кеттің? Күмісай, Венера ханым, қазір, что я здесь вижу? Я вижу Күмісай, которая басқаша айтады, бірақ басқаша істейді. Айсажан, қысқа киген ұят дейді, тәрбие қайда дейді, бірақ өзі неше... Күмісай, онда сен де тәрбиесізсің. Сен бізді қысқа кигеніміз үшін тәрбиесіз деп тұрған ма? Күмісай, бота, дауыстарымызды кішкене түсіріп сөйлейікші. Күмісай, ойыңды аяқташ. Күмісай, басылып айтшы. Иә, мен басылып айтамын ғой. Мен сөйлеп жатқан кезде до конца тыңдамай, мен тек қана қысқа киінген деген бір сөзді қостым, барлығы соны алып кетті да. Айта берші, қысқа киген деп. Не айтқың келді, соған көшші. Бұл жерде тәрбиелік. Тәрбиеден басталады ғой, бұл жерде тек қана қысқа киюді ғана алады, біз қысқа киеміз, қысқа киеміз дей бересіңдер. Оның арқасында басқа да дүниелер жатыр, тек қана оны айтып жатқан жоқ. Мүмкін жаңағыдай отырғандары орны болады барлық нәрсенің, мүмкін қысқа киюдің де орны болады, орны емес жерлер болады. Соны айтып жатыр, орнымен жүріп тұратын тәрбие көрген қыздар да бар, барлығы тек қана бостандық қаламайды қазіргі өмірде. Жанель, қарашы, өзіңнің болашақ өміріңді отбасылы қалай елестетесің?
Венера ханым, мен қазір қысқа кисем киетін шығармын. Сұраққа нақты жауап берші, болашақ өміріңді қалай елестетесің? Болашақта мен жаңа айтып өткенде үйде отырып қалғым келмейді. Мен бәлкім енді болашақта Алла бұйырса бала көтеріп бала босанасын, сол кезде определенный бір уақытқа дейін үйде отырып жаңағы деген сияқты. Потом баланы садикке беріп, мен де ары қарай дамығым келеді. Ал сіздердің өміріңізге өзге адамдар пікірін айтуға болады ма? Болады. Мысалы, Ернұрдың анасы, қызым, салқындап қаларсың, осы киімің болмас, иә? Келінсің ғой, кішкене етегіңді ұзартып, әдемілеп орамалыңды тағып, қай кезден бастап айтуға болады? Мен тұрмысқа шыққаннан кейін, тұрмысқа шыққанға дейін ешкім ешқандай сын пікір сенің өміріңе байланысты өзгерістер болсын, ойын болсын айта алмайды. Иә, бұл мен таңдауым, менің өмірім. Венера ханым, неге? Қазіргі таңда себебі мен тұрмысқа шыққанға дейін өзім үшін өзіме қалай ұнайды, солай киініп келеді. Бірақ мен тұрмысқа шыққаннан кейін мен олай киініп жүрмеймін. Себебі менің ата енем болады, қайын жұртым деген сияқты. Ол мен тұрмысқа шыққаннан кейін мынандай мини юбка мен енемнің алдында бүйтіп жүрмеймін ғой. Орамал тағасың, ол кезде как положено ұзын киесің деген сияқты. Мен сіздердің өзгерістеріңізге сенбеймін, шынымды айтсам бар ғой. Тұрмыс құрғанға дейін өз қалауымды жасаймын, тұрмысқа шыққаннан кейін толықтай отбасының қалауына шығуға дайынмын, өзгеремін, етегім де ұзарады деген сөздеріңізге сенем деп айта алмаймын. Бірақ мен айтып отырмын, үйде мен ұзын киемін, бірақ мен сыртқа шыққанда, например, бір мейрамханаға бір жерге баратын кезде маған егер ұнайтын болса, мен қысқа киіп барамын. Венера ханым, керемет, бірақ бұл тек қана киім мәселесі емес қой, бұл жерде отбасылық өмірде көптеген тақырыпта талқыланады ғой, мысалы. Қаржы мәселесі шығады, бала тәрбиесі болады, өте-өте көп тақырыптар. Сол кезде әрдайым болашақ келіндеріңіз сіздермен бірге қарсы пікір айтып отса, құлақ аспаса, тыңдамаса, күйеуіне басқа нәрсе айтып, енесіне басқа дүниені айтса, сол кезде қиындықтың бәрі туындайды деген ойдамын, Жанелжан. Ал Ернұр, Жанелдің айтқан ойына айтарыңыз бар ма? Айтарым жоқ. Алдыңғы эфирға келген сәтте айтқан едіңіз, қыздарыңыз мен үшін аманат, өзім танысуға келдім, және мен жауаптымын, себебі менің болашақ, қазіргі таңдан бастап айнам осы қыз, сол себепті тыныш жүрсең, артық әрекеттер жасамасаң, өтініш стримге кірмесең деген бір сөздеріңіз болған еді. Байқауыңыз бойынша қызыңыз ештеңкені жасауға дайын емес, дұрыс қой? Стримға кіре бер деп айтты ғой. Кіре бер деген күйдің өзінде де жігітке ұнамаған еді, өзі білсін деді. Бірақ сенің ақыл ойыңа сеніп, осы қызымыздың ақылы барау, мен айтпасам да мені ыммен түсінетін қызау деген жақсы ниеті болды ғой, Жанел. Айтып отырмын ғой, қазіргі таңда екеуміз таныстықта болғаннан кейін мен оны маған істеме десе де, маған ұнамайды десе де, мен оны істеймін, себебі ол маған ұнайды. Ернұр, әзірше жұп емеспіз, тыңдауға дайын емеспін дейді, не істейміз? Не айтарымды да білмеймін. Венера ханым, өзім шок болып отырмын. Негізінде осы эфирге келе жатқан кезде дені дұрыс адам сияқты сөйлесіп отырған болатынбыз. Бұның бәрін сынақ деп көрінбейтінбіз. Ал енді алдағы уақытта біз мынау арақатынастағы ең бірінші сынақ, енді алдымызда қаншама сынақтар болады. Оған қалай төдеп береді мен білмеймін. Барлығы сізге байланысты деп ойламайсыз ба? Байланысты. Байланысты. Еркек болғаннан кейін ашуланып кейде қатты сөйлеп қоямыз, кейде істеп қоямыз. Бірақ білмеймін дальше не айтамын, Венера ханым. Сіздің болашаққа деген ынтаңыз мен жақсы ниетіңіз басылып қалған жоқ па әйтеуір? Жоқ, басылған жоқ. Венера ханым, мен жаңадан бері сұрақ қойғым келіп тұр да Ернұрға. Ернұр, сіз үшін тәрбиелі қыз бен тәрбиесіз қыздың айырмашылығын түсіндіріп бересіз ба, қисынның былайша айтқанда? Тәрбиелі қыз бен тәрбиесіз қыздың, өмірімде тәрбиесіз қыз көрмеппін, бәрі тәрбиелі. Мен енесі араласпаған жанұя көргем негізі. Бұл сұрақтың жауабы неде екенін білесіз ба? Біз мұсылман болғаннан кейін адамды жаман деп айтуға болмайды. Неге? Жоқ, не себепті онда сіз қазір отырсыз? Әрбір қыз аманаттыққа келіп тоқталып кетейін, жаңа Венера ханым. Жанелді аманат дедім ғой, тек қана жай ғана Жанел емес. Қазақстан Республикасында мұсылман дінін қабылдаған әрбір қыз, мұсылман дініндегі болмаған қыздың өзінде де басқа дін өкілдерінің қыздарды пайғамбарымыз айтып кеткен, қыздарды ренжітуші болмаңдар. Не үшін? Болашақ ана қыздарды ренжіткендер менің көңіліме тиеді. Неге? Олар менің қызым деген екен пайғамбарымыз. Ал сіздер пендесіздер, пенде қызды жаман деп, жақсы деп бөлуге болмайды.
қорғандар деген екен. Мен сол үшін айтқым келеді, мен ешкімді жаман демеймін. Тек жақсы, тәрбиелі, бәрі күшті керек. Сөздеріңіз өте орынды ұнап отыр, бірақ та, мысалы, сіз егер Жанелге қысқа кеме, бұлай жасама, бүйтпе, сөйтпе деп айтатын болсаңыз, қыз сізге ренжейді ғой, ол оның қалауы болмағандықтан, сіз оған өзіңіздің дегеніңізді жасатқыңыз келгеннен қыз ренжейді ғой, ал қайда қалды сіздің пайғамбарымыздың сөздері, қайда қалды сонда ренжітпеу керек деген сөздер. Значит, мен свобода слова беру керек. Жоқ, енді мысалы, ол айту парыз деп саналам, неге? Омрауымен ертең бала емізет. Қыза, бота қалай ғана айтып отсың, пайғамбарыңыз қайда қалды деп, өте білмеймін. Бота, сөздеріне, өзінің сөздерінен сүйенген күйдің өзінде де дұрыс емес айтып отсың бота. Венера ханым, өзінің сөздері ғой? Жалпылама өтініш қатысушылар, ол дін мәселесіне кірмесеңіздер. Жақсы. Мен айтып жүрінші, мына жерде барлығы жас адамдар ғой негізі. Менің көргенім өмірде заманауи көзқараспен келін түскен үйге. Міне, енесі өмір бойы араласпады, ол келін бір ұл туып берді, жұмысын істейді, кірпік жасайтын. Бірақ бір күні енесі қайтыс болады. Сол кезде қонағасы болып жатады, үйге бірінші болып біз жетеміз. Үйінде не келіні жоқ, ішкімі жоқ. Келін қайда деп сұрасақ, жұмыста жүр дейді. Жұмыстан сұрануға ойы да болмады. Үш күн қонағасында үйге келін келмеді. Сонда үш күн қонағасында мен жүрдім келіннің орнына. Ал заманы үй көзқарастарың, келін, ененің араласпағаны, қыздың білмегені, не қай жерге кім қалай не істеу керек екен, столға не қою керек екен, қай жерде қандай қызмет атқару керек екен, тамақтың қай кезінен қай жеріне дейін жасау керек екен, ештеңе білмейді қыз басыммен. Мен сол жерде жалғыз өзім жүріп, пока туысқандары келіп көмектеспегенше, сол жерде қонағасында мен адамдарды өзім жалғыз қыз басыммен күтіп жүрдім. Сондағы атасының қарны аш жүргені келіннің үйде жоқ болғанынан, мысалы, ішін ашы ма, ашымай ма, ол тәрбие ма, тәрбие емес па? Енесі араласып, кішкене болсын, мұйына кіргізіп, құйып, үйрету керек еді. Ол енеден емес, ол қыздың әке-шешесінен. Қыздың анасы үйрету керек оны. Жақсы. Ертеден барған кезде, енеңнің алдында қызмет жаса деп оны, қыздың шешесі үйрету керек, оны неге ене араласа тоған? Ене не үшін керек? Мысалы, біз қызды, міне, менің сіңілім күйеуге шыққанша ешқандай тамақ жасап білмейтін. И бұл менің сіңілім күйеуге шықты, келіні, енесі өте керемет кісі. Үйдегі бүткіл дәстүрді, бүткіл тамақ жасауды, барлығын үйретті. Қазір менің сіңілім қандай дәмді тамақтар жасайды мысалы. Барлығын енесі үйретті. Бала қарау, тамақ жасау, үйдегі бүткіл туысқандармен қалай араласу керек, мысалы, бәрін үйретті. Қазір күшті семья болып отыр. Ойымды айта кетейінші, бірақ та қыз әлі ерке ғой, әлі жаз. Бұны еркелетіп, жай сөзбен түсіндірсең, ол өзі-ақ олай не істеп кетеді. Мысалы, келін алдында айтып жатыр ғой, мен енемнің алдында қысқа көйлекпен киіп, сәлемін салмаймын, шайымды бермеймін деп жатыр. Әрине, тұрмысқа шыққаннан кейін ененің араласқаны дұрыс. Сұрла, менде сұрақ бар да? Қазір, Айсажан, күтеп тұршы, неге сен ғана сөйлеуің керексің? Мына жерде бізде отырмыз, қаншамамызда қаншама ой бар, өзіміздің пікіріміз айтуға мұрша берші. Мен мысалы айтып жатырмын. Ене болған кезде, әрине келмей ене болған кезде үйрету керек, бар білген, ол себебі болашақ өзінің келіне үйрету керек, ол дұрыс. Бірақ әлі қызы жұбыда болған жоқ қой, жұбыда болған жоқ әлі. Оған дейін уақыт бар ғой, бұл келін болған кезде өзі де айтады ғой, өзі де сұрайды ғой білмегенін. Жоқ, бұл жерге не үшін келіндер сендер? Шұғыла. Бұл жерге ка, сұрағым бар еді. Не үшін келгенде, бұл жерде біз әр қайсымыздың өз минустарымыз бар. Дұрыс. Бұл жерде сұрақ қойсам болады ма? Бұл жерде дәл осындай қалпымыздан бізді қабылдап келіп жатыр ғой. Мысалы, не үшін өзгертуге тырысады, не үшін өзгертуге тырысады, дәл осы қабылдаса. Қабылдағанда қабылдайды ғой, бірақ бұл жерге не үшін отырасыздар сіздер? Болашақта еркелеу үшін отпайсыздар ғой. Мысалы, сіздер қазіргі мына сөзді білмейтін сияқтысыздар. Қыз ене, қалай? Қыз ененің топырағынан деген сияқты жалпы. Мысалы, қыз кезінен үйретер бәлкім. Осай, осай деген құсады. Баба, енді фундаментін үйретеді ғой мысалы әке-шешесі. Содан кейін барып уже ене үйрету керек. Сол нәрсені сіздер бағына білу керексіздер.
Көп нәрсе мына жерсіздер. Біз онша қатты еркелік біткен. Бұл жерге ешкім еркелеуге келген жоқ. Мен айтып өтейінші. Ешкім бұл жерге еркелеуге келген жоқ. Мен білемін не істеу керектігін, тамақ та жасауды да, баланы да қарауды да білемін. Маған оны үйтіп үйретудің қажеті жоқ. Мен өз міндетімді білемін. Келіндік міндеттен қандай болатынын мен өзім жеңгелерім бар, анам бар деген сияқты мен білемін, неге білмеймін. Сендер қазір мына жерде мен қысқа келесіңдер, значит, всё, ештеңе білмейсің деп айтқыларың келіп тұр ма? Дым түсінбедің бар ғой. Бұл жерде Жанель қатысушылардың айтқысы келіп отқаны тек қана физикалық тұрғыдан тірлік іс әрекет білу емес, жалпы сыйластық білдіре алу, көрсете алу. Сонымен қатар барынша көңілін табу болашақ отбасыңның. Сол мәселелерді айтып отыр ғой. Венера ханым, айта кетейінші, өз сөздерімен Венера ханым бағана сыныбымды кемсітадың ғой сен менің ойымша, потому что қалай айтты, менің сізден примерно что я понял вывод из ее слов, это менің сыныбым отбасыға, тұрмысқа, ана енеден тәрбие алмағанша адам болмады. Сосын тұрмысқа шығып адам болды дегенді айтып отыр. Неге? Кішкентай қыздар, допустим, 5 жастан, қалай Мариям айтқандай, это воспитание родителей, ата-анасынан алады тәрбиесін, сондай қызмет көрсетті, оны өзі үйренеді қызы. Сразу адам болмай, 20 жасқа дейін, потом үйленгеннен кейін адам болып кете ме? Мен логиканы сұратқан жоқпын бұл жерде. Біз қызды еркелетіп өсірдік, өйткені кейін тұрмысқа шыққаннан кейін уже келіндік қызметін атқаратын. Вот видишь, ключевое слово, тұрмысқа шыққаннан кейін, ключевое слово, тұрмысқа шыққаннан кейін деп атсын. Мен айта кетейінші осы жерде. Тұрмысқа шыққаннан кейін тогда Жанельге бетіне басамыз. Қазір бізде басуға құқығымыз жоқ. Мен изначально не үшін саған айттым? Қазақтың қыздары жетісіп. Мен изначально басында не деп айттым? Сен айттың ғой, қазақтың қыздарын барлығын құл ретінде көреді, келіндерді деп айттың. Соның бәрі тақырып содан басталған негізі. Мен Жанель туралы айтып жатқан жоқ бұл жерде. Мен айта кетейінші, Венера ханым, бұл жерде негізі шұғылаға өмірімде бірінші рет қарсы келейін деп тұрмын қазір. Бұл жерде қызына тәрбиені енесі емес, негізі ата-анасы беру керек деп ойлаймын өз басым. Өскенге шейін қыз баласы күйеуге шыққанға шейін оның тамақ жасауын, үй жинау, барлық тәлім тәрбиесін оның ата-анасы беру керек. Неге оның енесі бермеу керек деп айтып отқан жоқпын? Бұл жерде енесі беретін шығар, ол келін болып түскеннен кейін ол келіндік міндетін үйрететін шығар, бірақ оған дейін оның ата-анасы тәрбие беру керек деп ойлаймын. Иә, енді Венера ханым айта кетсем болады ма? Енді барлығы енді өмір көрген ақылды адамдар екенсіңдер ғой. Жалпы былай айтайыншы, барлығы енді ұлдың анасына тиісіп жатыр ғой, ене деп. Бірақ та енді қараңыздаршы, қысқа киген кезде сендердің өз ата-аналарың айтпай ма? Мысалы қызым олай қысқа киюге болмайды деген сияқты өз ата-аналар айтпайды. Онда неге келсін өз ата-аналарыңды сыйламайтынымызды? Сол қазір Венера ханым айта кетейінші, мысалы жаңа айтып отырсыздар ғой, мен қысқа киемін деген қысады да. Ол мысалы сол нәрсені мысалы өзіңнің жұбың да енді болашақта болатын мысалы енді қасындағы адамың сол нәрсені кимей ақ қойшы деген, бұл проблема ғой сендер үшін. Мысалы қысқа кимеу деген нәрсе болашақта енді одан да кейін бір үлкен проблемалар болады ғой. Сол қысқа нәрсені бүйтіп ұзартуды бір үлкен проблема қылып жатсыңдар да. Ол проблема емес, шеше алмайсыңдар. Сосын бір сұрақ қойғым келеді бұл жерде. Сендер айтып жатсыңдар ғой келінді құл деп. Барлықтарыңыздың жеңгелеріңіз бар шығар, енді аналарыңыз да бір келін болды, сонда ол кісілерді құл деп санайсыздар ма? Сонда мен түсінбей тұрмын. Бұл жерде мен түсінбей тұрмын да, менталитетке келіп ол. Қатысушылар, бұл жерде мәселе Жанелдің қырсықтығында ма, еркелігінде ме? Ал сіз, Ернұр, соңына дейін баруға дайынсыз ба? Ойланып көру керек. Бүгін нақты жалғастырамыз деген шешіммен келіп едіңіз, ал қазір ойланып қалдыңыз ба? Болып жатқан тақырыптар шешіміңізге әсерін берді ме? Сөйлесіп көру керек. Екеуі ара сөйлесуіміз керек бұны өздері. Демек, сөйлесуге мүмкіндік береміз бе, Жанель? Иә, сөйлесейік. Енді келесі келгенде нақты бір шешіммен келерсіздер, бірақ талқылайтын мәселелер көп сіздерде. Иә, Жанель? Иә. Бірақ өз қалауыңызды ашығынан айтсаңыз қызға. Ал Жанель, сен қырсықтығыңды қоспай, тыңдап көруге және құлақ асуға тырыссаң, сол кезде жақсы болады деген ойдамын. Келістік қой. Ендеше шығарып салайық сіздерді. Рахмет.